ТМД халқының денсаулығын сақтау мәселесі Минскіде сөз болды. Сарапшылар тобы денсаулық сақтау саласындағы ұйымдарды арнай әзірлеген құжатты мақылдауға шақырды. Олардың айтуынша, соңғы кезде адам ағзасына әсер ететін факторлар көбейіп келеді. Сондықтан ТМД мемлекеттерінің денсаулық атты жаңа стратегия достастық елдеріндегі науқастарға толықтай медициналық көмек көрсету үшін қосымша жәрдем беруге үндемек. Қазір халық санының төмендеуі, өлім жетім артып есесіне туу көрсеткішінің бәсеңдеуі және жұқпалы аурулардың таралуы мамандарды кәдімгідей алаңдатып отыр. Ал жоғарыда айтылған құжатпен сала өкілдері күн тәртібіндегі түйткілдерді бірлесіп шешіп көрмек. Өткен айтылған проблемалар ТМД елдерінің әлеуметтік экономикалық өсуіне де тікелей әсер етіп отыр, дейді мамандар. На протяжении многих лет на первом месте стоит эта смертность. Соңғы жылдары жүрек ауруынан көз жұматындардың саны артқан. Өлім-жітімнің 80-90% жүрек онкологиялық аурулардың салдарынан болады. Сондықтан ТМД мемлекеттері өкілдерінің қатысуымен жүзеге асырылатын шаралардың маңызы зор. Сонымен қатар, ТМД-нің атқарушы комитетінде сарапшылардың өзара бас қосып, қауіпсіздік шараларын талқыға салды. Жиында әуе қорғанысы саласындағы мәселелерді шешу үшін ТМД елдері үкімет басшыларының кеңесінің шешіміне өзгерістер енгізілді.